Ассалаумағалейкум достар, қалдарыңыз қалай? Сіз бенен сіз білген, сіз күткен Мейрамбек Жарман каналы. Твиттердің бас директоры Илон Маск, Ресейдің бұрынғы президенті Дмитрий Медведевтің Украинаның ақырында әлем картасынан өшетін жариялағаннан кейін оның аккаунтын бұзу туралы үндеулерді қабылдамады. Бұл қолданушы миллиардер Медведев Твиттерін тіркей отырып, неліктен Ресей басшысының платформаға қайта оралуына рұқсат бергенін және батыс санкцияларына неге мойынсұнбағанын сұрады. Өз жазбасында Ресейдің экс-президенті Украина ерте ме кеш пе дүниежүзілік қауымдастықтарына да оның өз азаматтарына қажет емес екенін айтқан. Енді миллиардер демекші, миллиардерлер тақырыбына ауысамыз. Forbes журналы осы аптада жариялаған 2023 жылғы әлемдік миллиардерлер тізіміне сәйкес планетаның ең бай 25 адамы ауыр жылды өткізді деп хабарлайды. Олардың жалпы жиынтығы таза құны 200 миллиард долларға дейін төмендеген. Олардың жалпы құны әлі де 2,1 триллион рейтингті көрсеткен. Миллиардерлердің саны да олардың жалпы байлығы да азайып 254 адам миллиардер мәртебесінен айырылған. Есепке сәйкес қалған 2640 миллиардер 500 миллиард долларынан айырылды деп хабарлайды. Амазонның негізін қалаушы Джефф Безостың 13 наурыздағы жағдай бойынша электронды коммерция алпауыттары акцияларының бағасы 38%-ға құлдырау салдарынан оның байлығы бір жылда 57 миллиард долларға дейін төмендеген. Ең көп зардап шеккен миллиардерлер болғанын көрсетеді. Tesla және Twitter компаниясының бас директоры Илон Маск оның байлығы 39 миллиард долларға азайып, тізімдегі екіншілердің бірі болып есептелген. Оның үстіне миллиардерлер әлемдегі ең бай атақ Louis Vuitton Moet Hennessy тобының басшысы Бернард Арно жоғалтты деп хабарлайды. Достар, видео ұнаса лайк басыңыздар, келесі видеоны жіберіп алмас үшін подписаться және жанында қоңырау басып арнаға тіркеліп алыңыздар. Сол кезде біз салған видео, біз салған уақытта сіздің экраныңызға жетіп баратын болады. Сау болыңыздар достар.